Ақтөбеде сенімгерлік басқаруға қатысты тағы да шу шықты. Бұл жолы әкімдік 90 жылдық тарихы бар қалалық оқушылар сарайын жекеге басқаруға беруді шешіпті. Ал мемлекеттің меншігіндегі мекеме жекенің қолына өтеді деген естіген жүздеген ата-ана қарсылық білдіріп жиналды. Әкімдік қарапайым халықтан қорықты ма, әйтеуір қалалық оқушылар сарайының маңына полицейлерді үйіп төгіп тастапты. Ақтөбенің әкімдігі балабақшалардан бастап білім мекемелерін жаппай жекешелендіруге көшті. Ендігі кезек қалалық оқушылар сарайына да жетіпті. Жергілікті билік қара халықтың сөзіне құлақ аспайды деген ата-аналар, бұл шығармашылық орталық жекеге берілсе, ақсыз үйірмелер ақылы болып, ал ақылсы қымбаттайды деп қорқады. Бұл атана қарапайым адамдар. Атасы қалың емес, қара халық. Өзіміз құсаған қалтасы тайыз адамдар. Біз ертең мынау частныйға өтсе, біздің қалтамыз көтермейді. Бұлар өз условиясын жасайды. Айтуға қиын, бала деген өзінің жағдайынан айырылып келеді. Потому что мен берерім ақшасын 20 мыңның мына сіберер. Ал бір үйде үш атаны, үш бала оқитын атана баласының біреуін ғана оқытар, екеуі далада жүреді. Частныйға неге береді? Соған өткізбегеніне мен қарсымын, например. Мен немерелеріме қаражатым жетпейді ғой. Мен соған жүрегім ауырып шықты түнімен. Ал 90 жылдық тарихы бар оқушылар сарайының не үшін жекенің басқаруына берілетіндігін басшылықтың өзі түсінбей отырмыз дейді. Сөзінше қазір бұл шығармашылық үйінде 1000-нан аса оқушы 70-тен аса үйірмеге қатысады. Оның 45% ақысыз. На сессии городского маслихата. Маслихаттың отырысында біздің орталықта сенімгерлік басқаруға беру туралы ұсыныс айтылды. Бұл мүмкін жай ұсыныс та болар, білмеймін. Мүмкін қалалық бюджетке салмақ түсіріп отырған болармыз. Бірақ біздің орталықтың тарихы мол, осы уақытқа дейін балаларымыздың жеткен жетістігі де көп. Бізді жекенің басқаруына бермеу керек еді. Ал ата-аналардың қарсылығын тек сырттай ғана бақылап отырған жергілікті әкімдік мемлекеттің меншігіндегі білім мекемелерін не үшін жекешелендіріп жатқандығы туралы түсінікті бүгін емес ертең бере алатындарын айтты. Жанар Құжанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.